әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Астана еліміздің бейнесі, болашақтың мекені. Жыл сайын миллиондаған туристер көз тойдырып тамсанатын қала. Республиканың түкпір-түкпірінен арман қуған жастар ағылып, тың бастамалар жанданатын мәдени орда. Ірі өндіріс ошақтары шоғырланған, ел экономикасының қуат күшіне айналған алып шаһар. Тәуелсіздігіміздің 26 жылы ішінде бас қалада денсаулық сақтау саласы да қарқынды дамып, сүрлеуін салды. Айтып отырғандарымыздың барлығы жалаң сөз, жадағай дақпырт емес екенін дәлелдеу үшін бұл тартпаста ек нақты деректер сынып көрейік. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстанда мемлекеттік бюджет есебінен 1312 денсаулық сақтау нысаны салынып, пайдалануға берілді. Оның ішінде 8 медициналық ғылыми орталық, 32 мамандандырылған медициналық орталық, 176 аурухана, 144 емхана, 907 амбулатория және қан орталығы сияқты 45 мамандандырылған денсаулық сақтау орталықтары бар. Солардың бірі нөмірі 2-ші қалалық аурухана. Денсаулық сақтау мекемесінде жұмыс істейтін 900 қызметкердің 200-ден астамы дәрігерлер. Қызметкерлер базасының басым бөлігі хирургия мамандары. Это основные наши клинические индикаторы. Біздің ауруханамыз 2010 жылдың 42-нде өз жұмысын бастады. Емхананың ашылу салтанатына елбасымыздың өзі қатысты. Біздің мақсатымыз Астана тұрғындарына және қала қонақтарына сапалы әрі жылдам заманауи медициналық көмек көрсету. Ауруханамыз бірнеше медициналық саланы бір жерге тоғыстырумен және өте сирек кездесетін ауруларды емдеу мүмкіндігіне ие болуыменен ерекшеленеді. Мысалы, торакальды хирургия, пульмонология, кардиохирургия салаларын жатқызуға болады. Сонымен қатар дәрігерлеріміздің жартысынан көбі жоғары білікті мамандар. Больше и больше внедрение инновационных технологий. 2007 жылдың 28 ақпанында елбасымыздың Қазақстан халқына жолдауында 100 мектеп, 100 аурухана жобасы айтылған болатын. Бағдарлама аясында мыңдаған оқушылар жаңа мектептермен қамтамасыз етілсе, тұрғындар сапасы сыннан өткен озық технологиялық құралдармен жабдықталған емханаларда емделетін болды. Аталмыш 360 орындық көп бейінді стационарлық емхана да осы жоба аясында іске қосылған. Жоғары мамандандырылған аурухананың басты артықшылығы бірнеше емді бір жерде қабылдауға мүмкіндік береді. Және жедел диагностикалау мен дұрыс шешімді шұғыл қабылдауға қауқарлы. Жүрек қан тамырларына, құлақ мұрын мүшелеріне, травматологиялық операциялар жасаймыз, оташылар жасаймыз. Оның көбіне жаңағы эндопротезирін дейміз, жаңа бағдарламасы, жаңа үлгідегі тізе буындарының, жамбас буындарын ауыстырамыз. Ауруханамызда екі қалалық орталықшылған, жаңа бірінші атап айтсақ, жүрек қан тамырларына жедел көмек көрсететін орталығымыз бар Астана қаласы бойынша. Және мынау урологиялық орталықтымыз Астана қаласының урологиялық андрологиялық орталық бөлімі біздің осы ауруханамыз орналасқан. Нөмірі 2-ші қалалық аурухананың дәрігерлері өткен жылдың өзінде 12 мыңнан астам операция өткізген. Бұл 2016 жылға қарағанда 2 мыңға артық көрсеткіш. Статистика бойынша жасалған оталардың 97% оң нәтижесін берген. Көрсеткіш көңілге жағымды, өйткені мен деген батыстағы ақ халаттылар жұмысының 90% нәтижесін көрсе, төбелері көкке жетеді. Бүгінде медицина қазақ ертегілеріндегі батырлардай тәулік сайын өсіп, көз ілеспес жылдамдықпен жетілуде. Заман талабына сай болу үшін мекеме әкімшілігі өз қызметкерлерін алыс жақын шетелдерге жіберіп, біліктіліктерін ұштап отырады. Мамандарымызды жаңа шетелге, алыс шетелге, жақын жерлердегі білім беру саласына өте көп көңіл бөлеміз. Атап айтсақ, урология дейміз, жаңағы мамандарын, уролог мамандарын Ресейге былтырғы 2017 жылының өзінде 6 маманды сол Санкт-Петербург қаласына білім алуға жібердік. Кейбір мамандарымызды Израильге жіберіп жатырмыз оқуға. Кейбір мамандарымыз жаңағы Москваға барып оқып жатыр. Дәрігер арыстандай айбатты, қыздай икемді,
анадай мейірімді болуы керек. Гиппократ. Денсаулық адам өмірінің негізі. Қазақта аяқ қолдың қадірін сырқағанда білерсің деген бар. Ауырып еміз дегенде есімізге әуелі Алла түсе, кейін ақ халаттыларды ойға аламыз. Мәліметтерге сүйенсек, Қазақстанда ең көп таралған аурулардың бірі көз сырқаты. Нақты деректер бойынша елімізде 1 миллионнан астам адам түрлі көз ауруларына шалдыққан. Көп бейінді емхананың тағы бір қыры офтальмология саласы. Озық техникалар мен білікті мамандардың арқасында бұл жерде көз ауруларының барлығы дерлік емделеді. Ауруханада көз микрохирургиясы, көз аурулар микрохирургиясы бөлімшесі бар. Бөлімше бірінші қабатта орналасқан. Біз жедел және жоспарлы түрде науқастарды қабылдаймыз. Науқастар жедел түрде бізге көбінесе конъюнктивиттер келеді. Докретистер келеді, және де әртүрлі жарақаттармен келеді бізге. Біз оларға бірінші жаңа хирургиялық көмек жасаймыз оларға. Және де егер де кішігірім операциялар болса, сол жерде кіші операционный блок бар, бізде сол жерде кішігірім операциялар жасап жібереміз. Ал егер де қатты жарақаттар болатса, біз науқастарды жедел түрде бөлімшеге жатқызып, шұғыл көмек көрсетеміз. Бірліктің түбі береке болса, сапаның түбі сауап. Өйткені емделушілерге шын ықылас мейіріммен қызмет көрсеткен дәрігерлер қашанда алғысқа бөленбек. Осы себепті де дәрігер болу кез келгеннің қолынан келе бермейді. Ол үшін адамның жеке қасиеттері арнайы талаптарға сай болуы шарт. Қандай талап қойылады дәрігерлерге? Дәрігерлер ол қарапайым адам болу керек. Дәрігерлер өте мұқият келген адамдарға қарау керек. Дәрігердің жұмысы жеңіл деп айта алмаймын. Ол өте күрделі жұмыс. Енді өз еңбегінің жемісін көріп, сондай көмек көрсете алғаныңнан өзіңе деген сондай бір жақсы қанағаттандырлық, сондай жақсы сезім болады. Қазақстан тарихында аты алтын әріппен жазылатын халықаралық экспо көрмесінде нөмір 2-ші қалалық аурухана 657 шетел азаматын қабылдап, олардың 64-іне стационарлық көмек көрсетсе, 40-тан астамына түрлі дәрежедегі ота жасалған. Жүрек, өкпе, бүйрек сияқты күрделі мүшелерге жасалған операциялардың барлығы нәтижелі болды. Ем қабылдаушы саяхатшылар отандық медицинаның сапасы мен бағасына тамсанып, ыстық ықыластарын білдірген. Мұндағы мамандардың жасаған жұмыстары үкімет тарапынан жоғары бағаланып, 2017 жылдың ең үздік стационарлы мекемесі деп танылды. У нас вот замер. Жақында ғана біздің ауруханамыз халықаралық ICU аккредитациясынан өтті. Бұл емханамыздың әлемдік стандартқа сай келетіндігін дәлелдейді және шетел азаматтарына медициналық қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Заманауи озық технологиялармен қамтылған ауруханамыздың басты дәйегі деп кардиохирургия саласын айтар едім. Кардиохирургиялық орталығымыз интервенционды кардиология, жүрек-тамыр хирургиясы және кардиобит саласынан тұрады. Яғни әлемнің ешбір ауруханасынан кем түспейтіндігіміз анық. Уақыт әділ төреші, халық әділ сыншы. Халық мақалы. Мұндағы дәрігерлер төккен теріміз бен жұмсаған жігеріміз тек емделушілердің игілігіне ғана бағытталады дейді. Егер науқас ризашылығын жеткізіп жатса, ақ халатты абзал жандар үшін одан артық құрмет жоқ. Ал тұрғындар медицина мамандарын марапатсыз қалдырған емес. Бұл коллективтің тек қана осын басқарып жүрген емес, медсестралы болсын, хирург басқалық көмекшілер. Бәрінің аузына тек қана қазақша, оның сыртында тек қана сыпайылық, бүгін көрген менің. Инабат адамгершілік. Әр уақытта осындай жандар арамызда көп болсын. Әр түннің ортасында келдім, сағат 2-де келдім. 2 екен деген жоқ, анализім бәрін алып, мені жаңағы больницаға палатама әкеп жатқызды. Мен көзімді аштым, ашқанда былай қолын әкеп, әже, әже дегенде жылап жібере жаздадым. 16-ші ноябрь күні операция жасады. Операция бұлағы болды. Екі күннен кейін палатаға келді.
тағы емдеп жатыр. Жас оқиғаннан кейін кішкене қиындау болған екен. Оны докторлар айтты, қиындау болды. Деді, бірақ қазір денсаулығым жақсы, түзелді. Иә, оңды болды. Енді тек қана рахметімді айтқым келеді. Мынандай бейбітшілік заманда, мамыражай заманда, мынандай емхана салып керемет. Иә, дүние үстінде әйгілі емхана салып жүрекке операция жасау деген оңай емес. Біздің бүгінгі күнде еліміз көп нәрсеге қол жеткен екен. Алдымен рахметімді елбасына айтқым келеді. Осы біздің елімізді, Қазақстанымызды осындай дәрежеге жеткізгеніне. Біз бұрын мұндай көңіл бөлу дегенді көрген жоқпыз. Қызмет істеп жүрдік, еңбек етіп жүрдік. Бірақ өткен дәуірде бізге мұндай құрмет көрсетілген жоқ. Жоғары мамандандырылған емханада Шекер Жамилетдин есімді Түркия азаматын кездестірдік. Ауруханаға қаңтар айының 26 жұлдызында түскен қандас бауырымыз өзіне қызмет көрсеткен мамандарға дән риза екендігін жеткізді. Тіпті мұндағы ыңғайлылық пен сыпайылықты бұрын соңды ешқандай жерден көрмегендігін айтып таңданыс білдірді. Асында өнде біраз ойладым. Ең басында ауруханаға түскенде мамандардың біліктілігіне күмән келтіргенім рас. Бірақ мен қателесіппін. Алғаш түскен күннен бастап қызметкерлер маған өте жақсы қарады. Қазір жағдайым әлдеқайда жақсарып қалды. Дәрігерлердің қолы алтын десек те болады. Алып жатқан еміме көңілім толады. Мұндағы ақ халаттыларға алғысым шексіз. Дұрыс емдеудің ең тиімді жолы сапалы ауқаттандыру. Ауруханада тамақтандыру саласы да жолға қойылған. Әрбір науқастың еміне байланысты ас мәзірі арнайы әзірленеді және тамақтың құрамы да бекітілген ереже бойынша тек пайдалы ингредиенттерден құралады. Біздің мақсатымыз емдеушілерді дәмді әрі тойымдаспен қамтамасыз ету. Күніне науқастарды 4 мезгіл тамақтандырамыз. Оларға ауруларына сай жекелеген рецепттер арқылы ас мәзірін дайындаймыз. Жұмысымыз күнделікті таңғы сағат 4-тен басталады. Ас адамның арқауы демекші емдеушілердің сауығына сәлі болса, септігіміз тиіп жатқанына қуаныштымыз. Адамды ажалдан арашалау, науқастың қанша уақытта аурухана табалдырығын аттағанына байланысты. Иә, жылдамдық дәрігерлерге ауадай қымбат дүние. Бұл ретте көлік жүргізушілеріне артылған жүк тым ауыр. Жедел жәрдемнен бөлек, нөмір 2 қалалық ауруханасы жеке жүргізушілермен қамтылған. Олардың міндеті науқастарды жеткізіп салумен қатар дәрі-дәрмек тасумен де айналысады. Кейбір науқастар ауруханадан шыққаннан кейін ауыр халде шығады ғой, соларды үйлеріне апарып үйіне дейін кіргізіп, көмектесіп соларға аурулардың енді көңілін табуға нетеміз енді. Басымыз ауырып, балтырымыз сыздағанда жүгінетін ақ халатты абзал жандар туралы қаншалықты ой тербетсек те артық етпейді. Медицина қызметкерлерінің мысқылдап кірген ауруды сылып тастау үшін төгетін тері мен жұмсайтын жігері аз емес. Дәрігер болу енді кез келген адамның қолынан келеді деп ойламаймын. Өйткені дәрігер болу үшін батылдық керек. Кез келген дәрігердің қызметінен ол аурудан жағдайы күрт төмендеп кетуі де мүмкін. Сондықтан ол батыр адамдар деп айтуға да болады. Қазақстан Республикасының конституциясында адам мемлекеттің басты байлығы екені тайға таңба басқандай анық жазылған. Мемлекеттің басты байлығы адам десек, әрбіріміздің аман саулығымызды бақылайтын ол әрине ақ халатты абзал жандар. Еліміздің әрбір азаматы сапалы медициналық қызмет алуға құқылы. Осы ретте мемлекет тарапынан жасалып жатқан жұмыстардың нәтижесі деп нөмірі 2 қалалық аурухананы мақтанышпен айтуға болады. Арайлы Астананың ажарлы қыры әлі таусылмайды, тек көзбен көріп, оймен сезе білсе болғаны.